Армистар аймақтың бастарнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда Жазира Исаева, Сурда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Жаңа жылдық басқосуларға тыйым салынды. Елімізде 25 желтоқсаннан бастап 10 күн ішінде шектеу шаралары күшейтілді. ОБТ-ға дайындық. 3-90-да жоғары сынып оқушылары офлайн оқу үрдісіне көшеді. Меже Қазақстан кубогын жеңу. Алматы облысының құрамасы шаңғы қоссайысынан дайындықтарын өтетті. Бүгіннен бастап елімізде шектеу шаралары күшейтілді. Жаңа қаулы бойынша қауым жинап той жасауға, мерекелік басқосу өткізуге тыйым салынып отыр. Сауда орындары, базарлардың жұмыс уақыттары да кешкілік 17:00-ге дейін қысқартылды. Алдағы 10 күнге енгізілген қатаңдатылған тәртіпті бүгін облыс әкімінің орынбасары Батыржан Байжұманов таныстырды. Күшейтілген талаптар 5 қаңтарға дейін. Жаңа қаулыда жаңа жылдық ертеңгілік мерекелік корпоратив өткізуге тыйым салынған. Топтасып жиналуды, ойын сауық құруды әзірге доғара тұрған абзал. Кафе, ресторандар, қоғамдық тамақтану орындарының қызметі де кешкі сағат 9-ға дейін қысқартылды. Ал сауда үйлері, базар, дүкендер жұмыс істей береді, тек толығу 50%-дан артық болмауы шарт. Арақашықтық, бетперде талабы қатаң. Сақталуын мониторинг тобы тікелей қадағалайды. Көріп отырғандай, Қазан, қараша, желтоқсан айларында аурудың қарқыны өсуде. Соңғы тәулікте 61 жағдай анықталды. Елімізде аурудың максималды өсуі 2021 жылдың қаңтар-ақпан айларында болжануда. Облыста қазір эпидахуал күрделі. Қараша айында 591 адам індет жұқтырса, желтоқсандағы көрсеткіш 970-ден асқан. Соңғы аптадағы өсім 0,7%. Инфекцияның ең көп жағдайы Ұйғыр, Панфилов, Талғар ауданы мен Талдықорғанда тіркелген. Тұрғындардың бейғамдығы мен дәрігерлер көмегіне кеш жүгінуі өлімге де әкеп жатыр. Өкініштісі бүгінге дейін 78 тұрғын тәж-тажалынан қайтыс болды. Ахуалды жақсарту мақсатында аймақтарда мобильді бригадалар құрылған. Бүгінге 391-і жұмыс істейді. Олар науқастарға үйдеге барып, амбулаториялық көмек көрсетеді. Инфекцияның ең көп жағдай Талдықорған, Текелі қалаларында, Панфилов, Енбекші Қазақ, Көксу, Талғар аудандарында тіркелді. Бүгін Панфилов ауданы қызыл аймақта тұр, Талдықорған, Текелі қалалары, Көксу, Ұйғыр аудандары сары аймақта. Оқу жылының 3-90-нан бастап бітіруші сыныптар аралас оқу форматына көшет. Ол дегеніміз пәндердің 70% дәстүрлі, 30% қашықтан жүргізіледі. Бұдан бөлек сабақтан тыс уақыттарда 5 адамнан аспайтын топтарда жеке консультация ұйымдастырылады. Колледж жоғары оқу орнының 1-ші курс студенттері де осы бағытқа көшпек. Облыста қазір жаңа жүйеге дайындық жүргізіліп жатыр. Барысын өңірдің бас мұғалімі баяндады. Жүргізіліп жатыр. 11-ші сынып оқушылары 17703 бала, 9-ші сынып оқушылары 30776. Пәндердің 70% дәстүрлі түрде оқытуға жоспарланған, атап айтқанда, бұл негізінен математика, физика, биология, география, тарих, қазақ, орыс, шет тілдері, 30% қашықтықтан информатика, өзін-өзі тану, көркем, еңбек сияқты басқа да сабақтар. Дәрі-дәрмек тапшылығын тудырмау үшін облыста тұрақтандыру қорынан 1,3 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде бүгінгі күні аудан қалалардағы дәріханаларға қажетті 30 түрлі препараттар қамтылып отыр. Жалпы облыста үш айға жетерлік жеке қорғаныс құралдары қоры бар. 6,2 миллион бетперде, 2,5 миллион жұп резеңке қолғап, 74,6 мың қорғаныс костюмдері сақтаулы. Қоймалар тегіс, әкімдік өкілдері назарында. Камшат Мұхамеджан, Абзал Нүсіп, Жетсу арнасы, Талдықорған. Тәж-тажалы Қазақ-Қытай шекарасындағы жүктің алыс-берісін қиындатты. Нұржол кеден бекетінде ұзын сонар кезекте жүк көліктері қаңтарылып тұр. Бұл мәселеге байланысты қазір сыртқы істер министрлігі көрші мемлекетпен келіссөз жүргізіп жатыр. Панфилов ауданына арнайы осы министрлік өкілі келіп, шығынға батқан кәсіпкерлермен кездесті. Олардың ұсыныс талаптарын тыңдады. Нұржол кеденінде күніне 200 көлік Қытай Халық Республикасына жөнелтілетін. Қазір бұл көрсеткіш пандемияға байланысты азайған. Аспанасты еліндегі карантиндік шектеулер салдарынан екі ел арасында байланыс баяулады. Бұдан экспортқа жүк көлігін жөнелтетін кәсіпкерлер зардап шегіп отыр. Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігі өкілі қатысуымен өткен жиында бизнесмендер көкейтесті сауалдарын қойды. Оларға мүмкіндігінше көмектесуді сұрады. Экспортты
Қазақстан экспортын. Қандай шешім қабылдап отырсыздар? Біздің экспортты ол жаққа шығару үшін барлық хаттарын көтердік, нота жүзінде Қытай тарапына жібердік, елшілерімен кездестірдік, өзімізде қабылдадық Қытайдың елшісін. Біздің елші де барды Сыртқы істер министрлігіне. Қандай дипломатиялық арналарда қолданылатын тәсіл амал болса, соның бәрін жасап жатырмыз. Жібек жолы экономикалық белдеу деген жобасы олардың бастамасы. Оларды бұл маршрут жұмыс істеу үшін оларға транзитті өту керек, бізден бара жатқан экспорт олар да қабылдау керек, импортта болу керек, сондықтан барлық жұмыс жасалып жатыр. Қазақ-Қытай шекарасындағы барыс келіс қиындағандықтан тамыз айында кеден маңындағы кептеліс 50 шақырымнан асқан. Қазір барлығы электронды кезекпен біршама реттелді. Кәсіпкерлер GoCargo, KZ веб-сайты немесе мобильді қосымша арқылы кезек алады. Яғни тасымалдаушыларға кезегі келгенде SMS хабарлама жолдайды. Десе де пысықай делдалдар тәртіпке бағынбай кезекті бұзған. Мамандардың айтуынша мұндай 12 жағдай тіркелген. Бұл дерекке қатысты тиісті іс-шара қабылданды. Ол бұрыннан бізді алдап, бұрынғы алдына өткен заявление номер жазып алғанда, сөйтіп сол 12 машина келіп қозғалып келген. Бірақ оны біздің қызметкерлер өз уақытында оны тауып алды да, жаңа 12 машина кері шығарайын десек, ол 12 машина жаңа жүргізушілер жоқ, машина жоқ, ол сіздерге айттым. Көмектесіңіздер, мына шығарып беріңіздер дедім. Ол туралы біз өзіміз жағымызда, өзіміз тарапымызда барлық жағдайды қарап қойдық. Жалпы облыста Қазақ-Қытай шекарасындағы байланыс мәселесі бойынша өңірде интенсивті топ құрылған еді. Құрамында кеден қызметкерлері, шекарашылар, шығынға батқан кәсіпкерлер, жауапты мамандары бар. Ал облыс әкімдігі болса, өз тарапына мүмкіндігінше бар жағдайды үкіметке жеткізіп отыр. Мұндай кездесу бізде екінші рет өткізілуде. Біріншісі қазан айында ұйымдастырылған. Премьер-министрдің тапсырмасы бойынша министрліктің өкілдері келген кезде 5 мәселе көтерілген еді. Қазір барлығы да үкіметте қарастырылып жатыр. Қытай Халық Республикасымен келіссөз жүргізілуде. Жиын соңында барлық бизнесмендердің ұсыныстары ескерілді. Панфилов ауданына іссапармен келген Қазақстан Республикасының Сыртқы істер министрлігі өкілі Нұрғали Арыстанов кәсіпкерлерді сабырлыққа шақырады. Пандемия аяқталысымен бәрі бұрынғы қалпына келетініне үмітті. Эпидахуалды ушықтырмас үшін қазір мүмкіндігінше санитарлық талаптарды барынша сақтау қажеттігін қаперге салды. Мадина Берікқызы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы, Панфилов ауданынан. Іле ауданына тартылған биылғы инвестиция көлемі 8 миллиард теңгеге жетті. Аясында 17 ірі 20-дан аса шағын жоба жүзеге асып жатыр. Бүгінде дәл сондай ауқымды инвестициялық жобаның бірі Компас Групп компаниясы Алматы Қапшағай тас жолы бойынан жанармай бекетін ашты. Салтанатты ашылуға облыс әкімінің орынбасары Серік Тұрдалиев қатысты. Жоба құны 1,5 миллиард теңге. Аясында 100-ден аса жергілікті тұрғын тұрақты жұмыспен қамтылды. Аталмыш жанармай бекетінің өзге станциялардан артықшылығы аз емес. Аумағы ат шаптырым бекет ішінен тамақтану орны мен шағын дүкен ашылған. Сөйтіп алып шаһардан алыс жолға шыққан жолаушыларға қолайлы жағдай тудырып отыр. Жалпы енді қазір 98 миллиард жобалар бұл құрылыс саласы бар. Сонымен 16 жоба ол қазіргі өнеркәсіп саласындағы жаңағы өздерінің сала бойынша жаңағы кеңейтілген жаңағы жұмыстары бар. 21 жаңа жобаларымыз бар. Жаңа өзіңіз айтқан 40 шақты жобалар бізде қазіргі осы шағын орта бизнеста қазіргі бізде өзімізде Іле ауданында жүріп жатыр. Облыста жыл басынан бері 20 мыңнан астам адам жұмыспен қамтылған. Бұл жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасының жемісі. Өз кезегінде экономикалық дағдарыстан шығудың бірегей жолы. Жалпы өңірдегі аймақтардың қайта жаңаруына жұмыспен қамту жол картасымен 105 миллиард теңге бөлінген. Дәулен Төлеубаев карантин салдарына жұмысынан айырылған жандардың бірі. Бірнеше ай үйде бос отырған ол өзінің құрылыс бригадасын құрады. Алайда онысы алға баспапты. Ақыры жұмыссыз қалған Дәулен қалалық жұмыспен қамту орталығына жүгініпті. Артынша жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша екі қолға бір күрек тапқан. Осы күнге дейін осы жұмыссыз үйде отырдық. Осы жұмыспен қамтамасыз орталығына рахмет, осы жұмыс тауып беріп жаңағы жол картасы бойынша жолға жіберіп отыр. Жұмыспен қамту жол картасы арқылы 1051 инфрақұрылымдық жоба жүзеге аспақ. Оның 451-і әлеуметтік мәдени, 118-і тұрғын үй коммуналдық шаруашылық нысан, 363-і инженерлік көліктік инфрақұрылымдар мен 119-і елді мекендерді абаттандыру. Қазір бұл жобалардың 83% аяқталған. На сегодняшний день завершено
таңда 874 жоба толық аяқталды. Жоба бойынша бас аяғы 19188 адам жұмысқа тартылды. Оның 9471 жұмыспен қамту орталығы арқылы орташа айлық мөлшері 89242 теңге. Сондай ақ өзге өңірлерден келген 38 жұмысшыға материалдық көмек ретінде жалпы есеппен 3 миллион теңгеден аса қаражат төленді. Жалпы жыл соңына дейін облыста 20949 адам жұмыспен қамтылады. Мемлекеттік бағдарламаны жүзеге асыру келесі жылда жалғасады. Рахат Рахымжанов, Анаур Амангелдинов, Қайрат Қастырғанов, Жетісу арнасы. 3-90-нан бастап бірқатар жоғары сынып оқушылары дәстүрлі түрде оқи бастайды. Себебі олар ұлттық бірыңғай тест тапсырады, деді Асхат Айтмағамбетов. Орталық коммуникациялар қызметінде болған брифингте. Мектеп оқушыларынан бөлек колледж бен жоғары оқу орындарының бірінші курс студенттері де офлайн оқуға көшеді. 3-90 аралас форматты жалғаса береді, себебі елдегі эпидахуал тұрақталған жоқ. Ал мектеп оқушыларына коронавирусқа қарсы вакцина егуге әлі ерте, дейді бастас Асхат Аймағамбетов. Ол вакцинаны ең бірінші дайындайды, дайындағаннан кейін оны бірінші клиникаға дейінгі кезеңден өткізу керек. Ол кезеңден біз өткіздік. Оның өзінің мерзімі бар. Мерзіміне дейін біз асығыс бұнда танытуға болмайды. Сондықтан тиісті маймылдарда болсын, басқа да осында клиникаға дейінгі зерттеулерді өткіздік. Одан кейін тиісті біздің зерттеулеріміздің нәтижесін бізде Денсаулық сақтау министрлігі тексерді. Тексергеннен кейін осы клиникаға дейін бастауға болады деген тұжырымдамаға келді. Брифингте білім министрі президент тапсырмасымен келес жылы педагогтардың жалақысы тағы 25%-ға өсетінін айтты. Бұл балабақша және колледж мұғалімдеріне де қатысты. Олар енді қағазбастылықтан арылады. Тек сынып журналы мен сабақ жоспарын электронды форматта толтыруға міндеттеледі. Эпидахуалға қарамастан әр оқушы мен балабақша тәрбиеленушісіне бөлінетін қаражат сол күйінде қалады. Наурыз айынан бастап мамыр айына дейін осы балабақшада балалар болса да, және де келмесе де, өйткені пандемияның салдарынан олар жұмыс істеп отырған жоқ, сол уақытта жаңағы балалардың, келіп жүрген балалардың санына сәйкес, сол балабақшалар тиісті қаржыны алып отырды. Бұл мемлекеттің өте үлкен қамқорлығы, мемлекеттің көмегі болды. Соның арқасында балабақшалар жабылмай тиісті жұмысын әр қарай атқара беруге мүмкіндік алды. Көршінің киім қыстырғышымен рұқсатсыз ойнаған үшін үйінен қуылған 8 жастағы қыз баланың суреті әлеуметтік желіде жұртшылықтың ызасын тудырды. Анасы оны жазаламақ боп түн ішінде жалаңаш үйден қуып жіберген. Астаналық қатал анаға заң аясында қатаң шаралар қабылданады, деді Асхат Аймағамбетов. Когда девочка сидит на улице. Біз бұл оқиғаны естідік, бірден арнайы топ жіберілді. Қамқорлық органдары мен ювеналды полиция барып, тиісті жұмыстарды жүргізіп жатыр. Әрине, бұл оқиға туралы айтудың өзі қиын. Қыз бала далада киімсіз отыр, далада қақаған қыз. Шын мәнінде бұл жағдай ақылға қонбайды. Біреулер бала сүюді армандап жүрсе, кей жерде өкінішке орай осындай сұмдық жағдайлар болады. Олардың қаншалықты шындыққа сай келетінін анықтаймыз. Заң аясында қатал шаралар қабылданатын болады. Азиза Ғазезқызы, Ринат Өтеев, Нұр Сұлтан. Әлеуметтік теңдік, әлеуметтік қоғам. Бұл ауыл партиясы сайлауалды бағдарламасының бір бағыты. Ауылда өмір сүруге қаладағыдай жағдай жасау, үш баласы бар жандарды көп балалы отбасы қатарына енгізу. Ауылға барған жастарға бизнес баспана алып, шаруашылықты дамытуына пайызсыз несие беру. Бұл ауыл партиясы өкілдерінің Ақсу ауданы тұрғындарымен кездесуінде айтқаны. Олардың болашаққа бағдары мен жоспары болса, жалпы партияның сайлауалды бағдарламасы 7 бағыттан тұрады. Ауылдықтар отандастарын қорғауды өз миссиясы деп санайды. Олар азаматтық алу ресімдерін оңайлатуды көздейді. Қандастардың еңбек күші тапшы аймақтарға қоныстануына ықпал етуге ниетті. Тағы бала нәсібі жәрдемақысын енгізіп, оны туғаннан бастап 18 жасқа дейін төлеуді ұсынады. Ауыл ел ырзығы, елді мекендердің тұрмысы түзелуі керек. Қазір барлық өңірде ауыл партиясының сайлау алды штабы құрылған. Бүгінде өкілдері аймақтардағы елді мекендерді аралап, тұрғындармен жүздесіп, өз бағдарламаларын таныстыруда. Біздің облыс бойынша 20 штаб құрылған. Сол 20 штаб өздерінің деңгейінде жұмыс істеп жатыр. Үгіт насихат жұмысын жүргізіп, ауылдарына барып, осы күнге де біз 12 ауданда болдық. Сонымен қатар 200-ден астам ауыл тұрғындарымен кездесу өткізіп жатыр. Республика бойынша мәжілісіне 19 кандидат ұсынылды. Республика бойынша 600-ден астам кандидаттар қала ауылдық райондық мәслихаттарға ұсынып отыр. Ал біздің облыс бойынша 5 облыстық кандидат пен 75 райондық депутат
депутаттыққа, кандидаттыққа ұсынып отырмыз. Бүгінгі таңда Алматы облысында 19687 партия мүшесі бар. 59 партия ұйымы бар аудандық, ауылдық ұйымдар. Бүгінгі таңға мына 10 қаңтарда болатын мәслихатқа облыс бойынша 80 адам кандидаттыққа ұсынылып отыр ауданның бәрінде. Енді бағдарламамыз бойынша болашақта Қазақстан бұл салт-дәстүрін сақтаған, мәдениетін сақтаған ел, тілін дамыған ел, ауыл шаруашылығы ел экономикасының тірегі деп бағытталып, сол жаңа сол мәселені көтеріп отырмыз. Жаңа жыл мерекесі таяп қалды. Қарсаңында Талдықорғанда қауіпсіз жаңа жыл акциясы басталды. Аясында төтенше жағдайлар департаменті мамандары қала тұрғындарын өрт қауіпсіздігі талаптарын қатаң сақтауға шақырды. Департамент қызметкерлері облыс орталығындағы көп балалы және әлеуметтік жағдайы төмен 10 отбасыға қуаныш сыйлады. Мерекемен құттықтап, сыйлықтар үлестірді. Қауіпсіздік ережелері жазылған ақпараттық парақшаларды таратты. Ана бізге келіп құттықтап жатқандарыңызға рахмет. Балаларымыз қуанып жатыр. Осылай көп балалы отбасыларды қуантып жүре беріңіздер. Алғысымыз. Сондай-ақ төтенше жағдайлар қызметкерлері 10 жеке тұрғын үйге улы газдан ықтайтын қондырғы орнатты. Бұл құрылғы үй ішіндегі ауаға тараған улы газ бен ысты дер кезінде анықтайды. Пештен түтін қайтса, автоматты түрде дабыл қағады. Ұйқыда жатқанды оятып, аман алып қалады. 2020 жылдың өткен мерзімде Алматы облысының аумағында 1041 өрт жағдайы тіркелді. Соның 683 өрті азаматтардың тұрғын секторында орын алды. Сонымен қатар жеке көмір пештен дұрыс пайдаланбау кезінде шығатын улы газды анықтау датчиктер орнатылды. Жалпы қайғылы жайттардың басым бөлігі ересектер қауіпсіздік шараларын сақтамай салғырттық таныту салдарынан болады. Мұндай себептер көп кездеседі дейді мамандар. Осы орайда төтеншеліктер қала тұрғындарынан пиротехниканы қолдануда қауіпсіздік ережелерін қатаң сақтауды сұрайды. Мәди Әлиханұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жахан жаңалықтарына назар аударсақ, жерорта теңізінде қайық суға кетіп 20 адам қаза тапты. Ал оңтүстік Кореяда қол тигізбейтін қызмет түрі көбейген. Жерорта теңізінде қайық апатына 20 адам мерт болды. Марқұмдардың басым бөлігі Африка елінен шыққан заңсыз босқындар. Олар жерорта теңіз арқылы кәрі құрлыққа табан тіремек болған. Алайда қайық суға батып кеткен. Мамандар апатқа жел тұрып толқынның көтерілуі себеп дейді. Қазір құтқарушылар іздестіру жұмыстарын жалғастырып жатыр. Олар қайықта шамамен 40-тан аса адам болғанын айтады. Бесеуі құтқарылған. Ұлыбритания елі оқшауланды. Себеп тәжіндеттің күшеюі. Бір күнде 37 мыңға жуық адам қауіпті инфекцияға шалдыққан. Қазір елде антирекорд орнады. Бұл елмен ондаған мемлекет арадағы көлік қатынасын тоқтатып, шекарасын жапты. Мұндай жағдай британ халқының да мазасын кетіріп отыр. Олар енді елде азық-түлік тапшылығы туа ма деп алаңдайды. Сондықтан жергілікті жұрт жаппай дүкен жағалап, ішерасын түгендеудің қамымен жүр. Ал оңтүстік Кореяда қол жеткізбейтін қызмет түрі көбейген. Өйткені тұрғындар тапсырыс жеткізу үшін даяшы орнына роботтарға тапсырыс бергенді жөн көреді. Бұған эпидахуалының нашарлауы себеп. Жалпы темір құрылғы кезгелген адамның тапсырысын дер кезінде орындауға әзір. Робот адамдардың сұранысын небәрі 5-6 минутта жеткізіп береді. Жасанды интеллект таңғы сағат 8-ден түнгі 10-ға дейін қызмет көрсетеді. Қазіргі таңда ақылы техника Корея елінің 201 мекемесінде бар. Топтаманы ғаламтар ақпараттармен дайындаған Елдана Сәрсенбаева, Ұлан Сергұлы, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда Бақанас театры өнер көрсетті. Өнер ұжымы көрерменге Әлімбек Оразбековтың «Бір түп алмағаш» атты драмасын ұсынды. Балқаштық өнерпаздар сахнада бір жанұяның басындағы жағдайды көрсетті. Драма өмір құбылыстарымен қиындықтарға толы. Спектакль күлдіріп отырып жылатады. Себебі жан жақта жүрген бауырлар аналарының 60 жас туған күніне жиналады. Алайда қара шаңырақтағы қуаныш алысқа созылмайды. Өйткені көріністе сананы тұрмыс билеген заманның кейіп кескіні суреттеледі. Ал көрермендер көзіне жас алып ерекше әсермен тамашалады. Айта кетейік, Бақанас театры алғаш 1965 жылы құрылып, 98 жылға дейін жұмыс істеген. 2018 жылы қайта жанданып, көрермендерге түрлі тақырыптағы қойылымдарын ұсына бастады. Жалпы бұл облыс орталығына келіп қойылым қойған 8-ші халық театры. Бір түп алмағашын мен дайындаған кезде екі составпен дайындадым. Бірінші және екінші составпен. Белгілі себептерге байланысты біреу болмаса біреу ойнайды деген мақсатта. Кәсіби актерлар 45 күнге
мысалға спектакльді дайындайды. Оның ішінде 15-20 күні застольный период читкада отырады, қалған сахнаға шығады. Ол минимальный уақыт 45 күн. Ал енді жергілікті халық театрларына, біз секілді труппаға ол 45 күн деген өте аз уақыт. Біз соған қарамай 33 күнде мысалға біз осы дүниені дайындап алып кеп тұрмыз. 2 ай, 3 ай уақыт кету керек негізі. Шаңғы қоссайысынан Алматы облысының құрамасы кеңейтілген дайындық жүргізіп жатыр. Оқу-жаттығу жиыны Сұңқар халықаралық трамплиндер кешенінде ұйымдастырылған. Жерлестеріміз жыл басында Қазақстан кубогы үшін өтетін жарыста командалық есепте топ жаруды көздейді. Мағжан Амангелдіұлы шаңғы қоссайысымен 6 жылдан бері тұрақты айналысады. Осы уақытқа дейін Қазақстан чемпионы атанып, халықаралық турнирлерде жүлдегер болды. Ел құрамасының белді мүшесі 90 метрлік тұғырдан секіріп, шеберлігін шыңдап жатыр. Ол келер жылы Қазақстан кубогын еленіп, Азия чемпионы болуды жоспарлап отыр. Мақсатым осы қыста континентальный кубокта 30-қа кіру және Қазақстан чемпионатынан жүлде алу. Қазақ балалар аз қазір, көбінесе орыс балалар және сол үшін мен орындар алғым келеді. Қазақ балалар осындай орын ала алады дегенге шаңғы қоссайысынан. Асқар Әлидің болашағына да мамандар үлкен үміт артады. 15 жастағы өрен 90 метрлік тұғырдан еркін секіріп, ережеге сай сауатты қонады. Ол шаңғымен жүгіруде де өздік нәтиже көрсетіп жүр. Шаңғы қоссай спортын бұл екі спорт түрі. Бұл жүгіреді, мына лыжымен секіреді. Бұл қиын спорт, себебі бұл екі лыжында меңгеру өте қиын. Мына мен ауада ұшады, мысалы 90 метрлікте секіріп, мына мен 10 километр жүгіреді жарыста. Мақсатым осы Қазақстан еліміздің абыройын көтеру, международный жарыстардан орын алып, Қазақстан атын шығару. Ел құрама командасы қатарына жетісулық өрендер жиі шақыртып алады. Олардың барлығы қысқы спорт түрлері бойынша облыстық мамандандырылған мектептің оқушылары. Бұл мекеме құрылғанына 7 жылдан бері 2 халықаралық дәрежедегі және 16 спорт шеберін дайындады. Сонымен қатар осы атаққа 46 үміткер шықты. Өзімен қоссайыстан біздің жаңағы әлем чемпионатына қатысқан Абай және Амангелді Мағжан баламыз, Қаршығалов Абзал, Бачкөров Игорь, осы балаларымыздан біз үлкен үміт күтеміз, өйткені бұлар ұлттық құрама командасының мүшелері. Жалпы келешекте жоғарғы дәрежедегі әлем чемпионаттарында, олимпиадалық жарыстарда осы жүлдегер атануда мүмкіндіктер бар, өте зор. Жерлестеріміз 90 метрлік тұғырдан секірген соң шаңғысын ауыстырып 10 шақырым қашықтыққа жүгірді. Бұл да шаңғы қоссайысындағы міндетті әрі маңызды жарысы болып есептеледі. Өйткені екі сайыс қорытындысы бойынша нәтиже шығып жеңімпаз анықталады. Спортшылар бұл сында да барын салып шеберлігін жетілдіріп жатыр. Шаңғы мен қоссайыс күрделі спорт түрлеріне жатады. Сондықтан оған бейім балаларды ғана арнайы іріктеуден өткізіп, қатарымызға қостық. Карантин уақытында санитарлық талаптарды орындап, жаттығуды жалғастырдық. Соның арқасында атлеттер спорттық бабын жоғалтқан жоқ, дайындық ойдағыдай өтіп жатыр. Жерлестеріміз қаңтар айында өтетін Қазақстан кубогында командалық есепте бас жүлдені жеңіп алуды мақсат еткен. Артынша Еуропа елдерінің бірінде жалауы желбірейтін құрлықаралық жарысқа қатысуды жоспарлап отыр. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахман, жетісу телеарнасы, Алматы қаласынан. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет. Амандықпен жүздескенше.